Қараш. Ей, мынау сол маймыл ғой. Қолына не ұстап алған? А, қайтейін деп едің, жай ғой. Кеттік, армандаған жаңа қонысыма барайық. Ай, маған көпшіліктің ортасымен жүрген ұнамайды. Айналып өтсек қайтеді? Менің арманымдағы қонысқа апарар қысқа жол осы екенін көрмей тұрмысың? Жүр бол, кеттік. Кім итерген? Жол беріңдер, өтіп кетейік. Былай тұрыңдар. Мен келе жатырмын. Тимон, менің саған бірдеңе айтуым керек. Пумба, пумба, пумба. Баратын жерге барған соң асықпай отырып сөйлесерміз. Тек мен аздап тынығып алуым керек. Шыдай тұршы, қазір-ақ жетеміз. Қойшы, мен қазір бәрін бүлдірем. Ештеңе етпес, түк те болмайды, ештеңе етпес. Не қылған иіс мынау? Мүйіз тұмсықтары бас иіп жатыр. Иә, біз де бас иейік. Көрдіңіз бе, тақсыр? Бәрі ханзаданың алдында басын иіп жатыр. Қой. Сонда сенің ерекше қасиетің осы болды ғой, а? Керемет екен! Сонда саған бәрібір ме? Қалжыңдап тұрсың ба? Мынауың күшті ғой. Енді бұл жайында бәріне айта бермеуші едім. Иә, оның дұрыс та шығар. Ал кеттік, Пумба. Кеттік, Тимон!